16 желтоқсан таң атып дүкенге қарай шықтым. Студент болған соң қарнымда нан сүтпен тойдырғым келді. Шықсам, айқай шуды естідім. Қарасам, ішінде достарым, туыстарым, тіпті таныстарым қаншама. Олар бір жерге аттанып бара жатыр. Қолдарында қазақты қазақ басқарсын деген плакаттары бар. Қысқасы, Қасымбек келіп, жүр, қазақтың тағдырын бүгін шешпекпіз деді. Қайтейін, қазағым үшін қолдан келгенін бәрін жасаймын. Сондықтан мен де оларға ілесе бардым. Барсам, өзіміздің қазақ жігіттерін сабап жатыр. Тіпті қыздарды да аямай соққыға қалған. Жаным ашып, мен де қашып барамын. Енді басымды көтере бергенде, бет-аузы қан жуса болған бір адам келіп. Олар мені аямай сабады. Олар бізді жазалауға қандай себебі бар? Біз бар болғаны